Сабаққа барамын. Қой, су тасылады. Үстіңе су таппай қаламыз ба? Иә. Білмей қалыппын ғой. Суды да алмайсың десе. Давай. Апай. Сәлем. Саламатсыз, апай. Келіңдер, отыр. Ибрахим, Димаш, сендер бомж болып кеткенсіңдер ма? Түрлеріңе не болған? Сары шығып кеткен. Дара шығып кеткен ба? Достар, класстастар, қазір бізде бай оқушылар бар. Екеуің тыныш отырма, отырыңдар, жарай ма? Бөлдірмей отырыңдар. Тыныш отырыңдар. Дәптерлерің жоқ па? Сендердің сумкаларың жоқ па, не? Сендер сонда бумагаға жазасыңдар ма? Иә. Ужас! Ақша жоқ па сендерде? Апай. Жарайды, тыныш отырыңдар. Қазір қазір қыздардан сұраймыз, жарай ма? Давай, тыныш отырыңдар. Ата дедесі? Маған. Не? Ұрыспаймыз, ұрыспаймыз, достар. Не? Ұзыға, апай. Тыныш отырыңдар. Сәлем, келіңдер. Апай. Сәлем. Келіңдер ма? Отырыңдар. Апай, бір тоқсан екі ғой, иә? Иә. Біледі екенсің ғой, молодец. Апай, біз де екі қоямыз. Апай, бізде осы сым қалған ғой. Апай, кімдер мынау сасып кеткен ғой, пой. Мен біз сасымаймыз. Апай, апай, кімдер? Кімдер мынау сасып ғой? Апай, біз сасымай ғой. Апай, су сұрғалай. Апай, су. Ішіп ал, ішіп ал. Сасып кетті ғой, жуынбаған ғой аналар. Мен де Апай, аналар жуынбаған ба? Жуынғанбыз. Жуынбағансыңдар. Жуынғанбыз. Да, бізге құйыватсыңдар. Күлме бізге. Лақтырамыз сразу, төгеміз. Бізге өзіңді. Лодик сасып. Тыныш, балалар. Шуламаймыз. Қыздар, қыздар, бізге беріңіз осы сымқатты. Бересіңдер ма? Наны осы, наны. Ой, сендерге бермеймін. Сасып кеткенсіңдер. Оны мәсін. Суда. Сunda. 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 Апай, апай, ұйықтап қалды. Ұйықтап қалды. Әй, тұрыңдар, сендер. Сендер ұйықтауға келдіңдер ма, сабақ оқуға келдіңдер ма? Сабақ оқуға. Ұйықтамай отырыңдар онда. Ал, дәптерлеріңді ашыңдар. Не болды? Апай, мен бояп болдым, біттім. Молодец. Енді екі апай, мен басым ауырып үйге қайтса болады ма? Қазір бір сабақтан кейін уже сабақ бітеді, сосын қайтасын отыр. Қатты ауырып тұрсың ба? Иә. Апай, Қазір доктор шақырайық онда. Апай. Доктор шақырамыз, саған дәрі береді. Апай, мен басым ауырады, жазу жаза беремін. Апай. Жазу жазып алыңдар, қайтамыз сосын, жарай ма? Апай, апай. Қайда? Қалың жоқ қой, не қыздар бермейді? Берсін да. Иә, сіз сасып атты, бермейді. Біз сасып атқан жоқ. Апай, тез қайтарасың. Қыздар, Қыздар, бізге планшет көрсетіңдер. Көргіміз келіп жатыр. Бірақ сендер көрсетпейсің. Ертең сендер көргенде көресіңдер. Жарайды, соны келеміз. Ал бүгінге сабақ осы, балалар. Қайтамыз үйге, ертең сабаққа кешікпей келеміз. Сен екеуің ертең жуынып, әдемі болып келіңдер, жарай ма? Сау болыңдар, балалар. Сау бол, сау бол. Сау бол. Қайта беріңдер үйлеріңе. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлем! Бүгін сабаққа түгел келдіңдер ма? Ой, бүгін Димаш пен Ибрахим жуынып келген ба? Иә. Иә. Апай, саған сыйлығым бар ғой, әкелейін ба? Әкелші маған. Сыйлық әкелдің ба? Иә. Менде де бар. Апай. Әкел. Ой, молодец! Отыра ғой. Димаш, Ибрахим, сендер кеше бомж едіңдер ғой. Қалай сендердің осыншама заттарың болып кетті? Біз айдың машинасын жуып бердік, әкені жуып бердік. Сосын бізге ақша берді. Иә. Иә, сосын біз бай болдық. Иә. Ой, жарайсыңдар! Өз еңбектеріңмен ақша таптыңдар ма? Машина жудыңдар ма? Иә. Молодец! Жудық. Димаш, маған әкелген подаркаңа рахмет. Ал, қыздар, сабақты бастаймыз. Апай, сыйлық бар. Кәні? Ой, бүгін маған бәрің сыйлық алып келдіңдер ма? Рахмет! Мен күшті әкелдім. Молодец! Қыздарға сыйлық береміз. Ал, беріңдер. Ой, молодец! Қыздар, жігіттерге. Ал, қыздар, жігіттерге рахмет айтамыз. Рахмет. Рахмет, жігіттер. Апай, қыздарды сыйлау керек қой, иә? Иә, қыздарды сыйлау керек, молодец. Ал, қыздар, балалар, кеше сендерге жаттау берген едім. Кім жаттап келді? Мен. Мен, мен, мен. Мен. Давай айтамыз. Ал, бірінші Айша айтады. Ал, айта ғой, Айша. Кеске кеске келе жатыр апай келе, бізге сыйғы сулар керек, бізге апай келе жатырған, бізге сыйлық бергенде. Молодец, отыра ғой. Димаш, айта ғой. Асықтарды тураймыз. А, андай, андай. Ана. Бұқ. Көпан деймін. Көпан деймін. Ұмытып қалдың ба? Есіңе түсіріп ал онда. Отыра ғой. Сен есіңе түсіріп алғанша, Ибрахим шығып айтады кән. Отыра ғой жайыңа. Апай, мен таптым. Күні қызы асасы көке соған сасысы отыннан да келді, түрімізге ерікті, сәлемдесе үлкенге әлдиді де баса ой ақ итте бәріміз сәлемдесе алайық. Сәлеметсіздер ме, апайдар? Молодец! Енді Ибрахим шығады кәні. Екіден де ағаштарды көтете 45 қызалда үйге анамыз. Молодец! Енді Раяна шыға ғой. Атақларын айтамын. Айт. Ақымшын жаман ұқтағандарым балалық сағын деденен жақсы. Молодец, отыра ғой. Айша, сен дұрыстап айтшы, мен сенің тақпағыңды түсінбей қалдым. Аналарға арналған тақпағыңды айта ғой. Адам балғандырған, әділетке бағынған, жүргенде мағамат, анамызға мынауыз. Ой, жарайсың! Балалар, осымен сабақ аяқталды. Үйімізге қайтамыз. Сау болыңдар. Сау болыңдар. Сол комментарға жазып, лайк басып, лайк жазып. Всем пока! Пока-пока! Достар, бүгінгі видеомыз осы. Бай оқушы мен кедей оқушы болды. Міне, біздің бай қыздарымыз. Осымен видеомыз аяқталды. Видеомыз ұнаса, барынша бізді қолдап, лайк басып, комментария жазып, бізге подписаться етіп отырыңыздар. Всем Пока!